Ұлыбританияда қоғамдық ұйымдар дабыл қағып отыр. Себебі мұнда тұрғын үй нарығындағы ахуалдың нашарлауына байланысты мыңдаған отбасы далада қалуы мүмкін. Қазір корольдікте жалға берілетін үйлер тапшы және оның бағасы өте жоғары. Сондықтан табысы аз адамдар жұмыстан шығып қалсақ, үйсіздердің қатарына қосыламыз деп қауіптенеді. Биыл 1-ші 90-да Англия мен Уэльсте пәтер ақысын уақытында төлей алмаған 11 мың адам үйлерін еріксіз босатуға мәжбүр болған. Ал 2014 жылы дәл осы уақытта бұл көрсеткіш 8%-ға кемеді. Дегенмен ресми деректерге жүгінсек, Британияда жыл сайын баспанасыздықпен күреске бюджеттен 500 миллион фунт стерлинг бөлініп отыр.